Әдемі қартайыпсың, Әмина. Уақыт шіркін дегеніне бағындырады ғой. Сен де кезінде қол жетпейтін көрікті жігіттердің бір едің. Енді міне қара шаштарың аппақ қудай болып, кәдімгі шал болыпсың. Ал енді сендерді ешкім күтіп алмай ма? Ұлдарың қайда? Олым үлкен кәсіпкер, бизнесмен, тірліктері де көп. Бізді күтіп алатын уақыты жоқ. Ол бала анасын күтіп ала алмайтындай, соншалықты өзі не жұмыс істейді? Осы қаладағы бір банкты басқарады-ау дейм. Солайды. Аты кім балаңның? Талғат. Сол баламның тойына анау жоғары жақтан үлкен бастығы келеді екен. Жақында қызметі көтеріледі дейді. Солардан ұят болмасын деп, бізде бір киерімізді үстімізге іліп алып келе жатырмыз. Ал өзің не шаруамен айналысасың? Сені бір университеттің білдей бір басшысы деп естіп едім. Ол жақтан кеткелі қашан? Зейнеткермін. Майда шүйді шаруамен айналысам. Міне, мұнай ғой дейім. Осы жерден тоқтатсаң болады. Бала, тоқтатып жібер. Ал, жақсы, рахмет. Апа, осы үй ма? Иә, осы үй. Тойға кешікпей келіңдерші, Құдай үшін. Сендердің әдеттерің бар ғой. Кешігесіңдер жүресіңдер. Мама, жақсы, кейін қабыласамыз. Қалайсыз? Жандос, Әйгерім, әжелерің келді. Қалайсыз аға? Ой, черно-белый. Сабақ қалай, жақсы ма? Жақсы аға, 90-лықтан барлық сабаққа біз Ай, жарайсың. Телефон соқпадыңыз өзім күтіп аларым. Балама өзіңнің шаруаң басыңнан асады. Жұмысыңа бөгет болмайын дегенім ғой. Кеттік жүріңдер. Қане жүр. Не қыласыңдар, жүгір. Айналайын, балапандарым менің айналайын. Келе қойыңдар. Ой, жаным-ау, жақсы айналайын. Олжас, қалайсың? Құлыным-ау. Қалай, жақсы еттіңіздер ма? Шаршамайын. Сендерге ауылдан құр. Ана, көрдің ба? Әжең келмейді деп. Жарайды. Аман заттарым. Сәлемет. Амансың ба, шырағым? Ай, не бар екен? О, құрт, қаны? Жеме, тиме, қолдан жасалған құрт, таза емес, микроб шығады. Барыңдар анда. Ауыл елі аман ба? Иә, бәрі аман айналайын, бәрі аман. Сол, тойға дайындалып жатырмыз. Жақсы жаным. Жаным, мама. Айналай. Демалып едіңіз. Қазір келіңізден хабар алып келейін. Жарайды, бара ғой. Шай қыш. Осы апамдай 70-ке келгенде шелпілдеп не бар екен, келе жатқан қонақтар интеллигентный адамдар, олармен әңгімесі де жараспайды. Қартайған шағында үйде отырса болмай ма, жастармен жағаласпай. Сен сонымен не айтқың кеп тұр? Осы сен менің анам келсе болды, кірпіде жиырыла қалатын не? Сенің анаң келгенде құшақ жайға салып, қайтарында самолетқа шығарып салып, шапқылаймыз да жүреміз ғой? Жоға, о не дегенің? Жан, енді апам тойға бармай-ақ қойса дегенім ғой енді. Оның үстіне үйге қарайтын ешкім жоқ. Менікі жай, енді кешке фуршетный стол болады. Ну все-таки ауылдың адамы. Енді бірдеңелерді бүлдіріп жүреме деген ғой, Жан. Жә, доғар енді. Ол жағын көреміз.
Алыңыз. Балам, мен жолдан шаршаңқырап келдім. Бір түрлі мазамда болмай тұр. Үйде балалармен ақ отыра бергенім дұрыс сияқты. Өздеріңді көрдім. Тойларыңмен құттықтап, мына немерелерімді бір иіскеп кетейін деп келдім. Әйтпесе, қартайған адамға тойдың керегі не? Мама, сіз бармасаңыз қалай болар екен тойға? Мама дұрыс айтады. Енді жолдан шаршап келді ғой. Дем алсын. Оның үстіне кешкі тойда. Абыр сабыр болып жатып, кімді кім күтеді? Одан да немереңізбен бірге теледидар көріп, үйде дем алыңыз. Қазір бар ғой, қызық сериалдар болып жатыр. Иә. Жарайды онда. Мазаңыз болмаса, үйде демала беріңіз. Жандос пен Әйгерім қасыңызда болсын. Жоқ, болмайды. Олардың саған дайындаған сюрприз бар. Стишоктарын айтады. Әкесіне дайындаған скишоктары болса бара берсін. Стишок деңізші. Біз немереміз екеуміз осында үйде бола береміз. Жеңдер алыңдар. Алып жеңдер. О, Әбеке. Ассалаумағалейкум. Қане? Қалайсың? Рахмет. Туған Қош күніңізбен келдіңіз. құттықтаймыз. Қане? Төледіңдер? Қалайсыз? Рахмет. Жоғарлатыңыз, төрлетіңіз. О, мама келді. Мама! Әдем болып Жандарым-ау, кеттіңіз. Керемет. Қош келдіңіз, мама. Рахмет. Қалайсыңдар? Туған күнің құтты болсын, жаным. Рахмет, мама. Апа қаласыз? Ой, жандарым, менің балапандарым. Қане, келе ғой, жарығым. Бұл Талғаттың анасы ғой. Қонақтардың арасына барайық. Жүре ғой, жарығым. Тәке, сіздің анаңыз ба? Иә, анамыз ғой. Өте жас көрінеді екен. Анасы әйелінен аумайды екен. Қане, жандарым, жүре қойыңдар. Қонақтардың мазасын алмайық. Жүре ғой, балапандарым ау сұлу. Отыр. Әже, олар бізді неге тастап кетті? Біз онда шуламай, тыныш отыратын едік қой. Кейін бізде жап-жаңа. Тойға барсақ, қызық болатын еді ғой. Ақылыңнан айналай. Кейін сен үлкен, ақылды жігіт боласың. Жақсы ел аласың. Сонда, аман болсақ екеуміз тойдың ең төрінде отыратын боламыз. Е? Керемет. Айтпақшы. Мен қазір. Талғат, бастығың келді. Қане? Ұста мұнан. Жігіттер, шеф. Келе жатқан кім? Жүріңіз, мен Талғаттың бастығы ғой. Мына кісі ме? Саламатсыз баға. Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер. Біздің анамыз, танысып қойыңыз. Ой, Иә, бәрекелді. біздің анамыз болады. Сәлеметсіз. Әмине көрінбейді ғой. Қайда өзі? Мамаша ауырып қалған екен, мазасы болмай. Ауылдан келе алмай қалды. Сіз біздің мамамызбен танысып едіңіз? Әмине ғана емес. Талғаттың марқұм әкесі Әбекеңді де жақсы танимын. Иә. Талғат, бұл қалай болғаны? Мана онымен кездескенде сенің тойыңа барамын деп
көйлек сатып алғаны қайда? А? Маған осы тойда кездесеміз деген. Оның өздігінен келмей қалуы мүмкін емес. Талғат, сен осындай жағдайға қалай жеттің білесің бе? Сен оқытам деп күндіз бір мекеменің, кешке басқа бір мектептің еденін жуатын. Бүкіл ғұмырын саған арнаған жоқ па? Өте сұлу келіншек еді. Жастай жесір қалды. Өгей әкеге жаутыңдамасын деп өмір бақи тұрмысқа да шыққан жоқ. Сен осының бәрін біле тұра, оны үйге тастап кетесің. Анаңды сен сыйламасаң, басқалар қайтсын. Мінекей, мынау сенің той анаң. Талғат, оқи тұршы. Ата-ананың қадіріне жетпеген баладан не күтуге болады? Жұмақтың кілті аналардың аяғының астында екенін есіңнен шығарма. Талғат, қонақтар күтіп қалды ғой, жүрсеңші. Жүр дейменен. Талғат, қайда барасың? Қайтсаңшы, Талғат! Фуй! Ассалам. Я Алла, ұлымның басқан қадамынан жаңылдырма. Өзінен басқа ешкімге табындырма. Берген бақтың мен несібеңнен арылдырма. Я Алла, менің ұлымның біліп білмей істеген күнәләрін кешіріп, денін сау, өмірін ұзақ ете көр. Немерелерімнің жүрегіне иман ұялатып бақытты ет, жаратқан ием. Әумин.